Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында жерлестеріміз Астана төрінде мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Иран Ғайыптың Қорқыт спектаклін сахналады. Түрк әлеміне ортақ тұлғаға арналған туынды ел ордалықтардың көңілінен шықты. Мәдени шаралардың шымылдығы Қорқыт спектаклімен түрілуі заңдылық. Өнер мен өмірді өміршен қылғысы келген Қорқыт түрк әлеміне ортақ тұлға. Сондықтан сыр елі дегенде алдымен Қорқыт еске түседі. Нартай Бекжанов атындағы драма театрдың әртістері өмір үшін күрескен аңыз адамды сомдап шықты. Бұл Қорқыттың өмірге келу сәті. Күн күркіріп, жаңбыр жауып, дауыл тұрды. Табиғаттың тосын мінез танытуы дүниеге келген шақалақтың өзгелерден даралығын аңғартқандай. Қойылымның режиссері аңызға айналған тұлғаның тегін адам еместігін танытуға тырыстық дейді. Қорқыт бабамыз кім бұл? Қандай адам, не қылған адам деген сияқты, егер шетелден келген қонақтардың сұрайтын болса, сол мысалы анықтап, мысалы біздің спектаклімізден көретін болады, сол бағдарлайын болады. Енді бұндағы негізгі мақсат, Қорқытты көргенде адамдық қасиет. Адам несімен адам болады мысалы. Әрине, сюжеттік жағынан кейбір көрерменге ауыртпалық түсіру мүмкін, бірақ бұл ойға сахнаға арналған көрініс. Мұндай дүние әлемдік театр тенденциясында бар. Жаңашылдықты сырбойлықтар жатсынбай алғашқылардың бірі болып тәжірибеге енгізді. Басты рөлді сомдаған актер Қорқыт образын ойнап шығу оңайға соқпағандығын айтты. Қорқыт бабамыздың рөлін сомдау әрине ол оңай емес. Бұл аңыз адам. Сондықтан жан жақты іздедік, Иран Ғайып ағамызбен де ақылдастық. Енді ол кісінің әрбір сөзі жалпы осы қазір қазақтың мұң мұқтажын айтып жүрген қаншама ақындарымыз бар ғой. Соның бірегейде осы Қорқыт бабамыз деп айтып өткім келеді. Қойылымда Қорқыттың шын құдайды танымауы көрсетілді. Тіпті оның адасуынан қоршаған тобыр да табиғатта сырт айналды. Ашу үстінде ағашты балталап, өзіне серік етіп қобыз жасап алады. Ажалдың апанынан осы қобыздың үнімен құтылуға тырысты. Қойылымның соңында Тәңірдің жалғыз екенін ұқты. Қобыздың ұрпағына мұра етті. Бұл көрініс арқылы өмір емес, өнердің мәңгілік екенін меңзеді. Спектакльді облыс әкімі Қырымбек Көшербаев және пьесаның авторы Иран Ғайып арнайы келіп тамашалап, жылы лебізін білдірді. Сасқанға сайы болып, асқанға тосқан болған, ұлысқа ұран болып, бақы ұстаз болған, елдің есі, жердің киесі болған бүкіл түрік әлемінің рухани ағызы Қорқыт бабамыз әлі де тірі, өйткені қобыздың сарыны ойнап тұр. Сіздің бойына келіңіздер. Қорқыт бабамыздың кешен елбасы тапсырма беріп қайтадан жандандырдық. Мәңгі ел деген үлкен ұғымның бір тамыры сол Қорқыт бабаның кешеніне барған кезде қобыздың сарын естіген кезде көзіңіз жетеді. Мәңгілік еліміз баянды болсын. Республикамыздың әр облысты бір баласы десе қазақтың әлембай баласы кеп осы Астанаға өзінің өнерін көрсетіп жатыр. Қой қазыналы болсын. Жалпы қойылым көрерменге ерекше әсер етті. Бүгінгі қойылым өте тамаша болды. Мінекі сондай Қорқыт атаны еске түсіріп, баяғы сол өткен нелерді мінекі қандай қаншамада халықтар келіп қуанып, соны жаңағы барлық қойылымды мінекі тамашалады. Қорқыт ата деп естуіміз бар, бұлай неден оққамыз әдебиеттен, но бірақ та бүгінгі көрген қойылымда өте сондай тамаша болды. Жүректің түбіне дейін барды, барлық енді әсер берді. Сыр сахнагерлері осылайша Қорқыт жалпы түрік халықтары үшін оның ішінде қазақ өркениетінде орны бөлек тұлға екенін тағы бір дәлелдей түсті. Астанадан Тажмұрат Әлжанов, Алмат Меңдібаев, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.